үздік осық және тиімді технологиялар. Бұл хабар 24 телеарнасының хай-тек бағдарламасы. Армысыздар, студияда Рауан Мыңбаев. Бүгін көңіл көтеріп, тергеу жүргіземіз. Google бойынша іздеу мемлекеттік орган өкілдері мейірімділік корпорациясын тексеруі тиіс. Ол үшін 48 штат пен Колумбия және Пуэрто-Риконың бас прокурорлары күш біріктірді. Енді монополияға қарсы заң жобасындағы ережелердің сақталуы деңгейі анықталады. Әйтпесе Google нарықтағы үстемдігін пайланып, заңсыз бәсекелестікке барды деген ақпар бар. Нарыққа қауіп төніп тұр. Осы себепті жиналып отырмыз. Бірлесіп әрекет ету керек. Әр штат прокурорларының айтуынша, Google интернеттегі кез келген саладағы жарнама мен интернеттегі іздеуде басымдыққа ие. Мейірімділік корпорациясы көбіне пайда көріп отырған компанияларды көтермелейді. Оларды алдыңғы қатарға шығарады. Бұл жөнінде тұтынушылардың құқығын қорғау өкілдері мен кәсіпкерлер көптен бері айтып келеді. Тұтынушыларға мұндай бәсекелестіктің кесірі тимесе дейміз. Міндетіміз бизнесті де қорғау. Әсіресе монополистің әрекетінен шағын компаниялар зардап шегуі мүмкін. Google-ға қатысты тергеу шаралары басталды деген ақпардан соң корпорация өкілдері прокуратурамен байланысқа дайын екендіктерін жеткізді. Тегін дейміз, бірақ қолданушыларға қатысты мәліметтер сатылып жатыр. Тегін дейміз, бірақ онлайн жарнама құнын бір ғана компания реттеп отырған сияқты. Тергеу барысында осыны анықтауымыз керек. Айтпақшы, түрлі штаттардың прокурорлары тек мейірімділік корпорациясын тексерумен шектелмейді. Facebook компаниясы да қамтылады деген ақпар бар. Өйткені олар әлеуметтік желілер арасында басымдыққа ие. Сол сияқты Apple мен Amazon-ға қатысты тергеу басталуы мүмкін. Жалғыздық қазіргі қоғамды жегідей жеп барады. Тіпті үйдегі жануарлар да жалғыздықтан жапа шегуде. Иттер иесінен басқалармен де ойнағысы келеді деген сияқты. Енді ғалымдар жалғыздықтан қорғайтын қолтөмір жасады. Берлинде өткен IFA көрмесінде жалғыз қалған адамдар мен жануарларға арналған роботтар таныстырылды. Алғашқысын Пибо деп атапты. Немесе байланысқа арналған дербес робот дейді. Қолтөмір камера және микрофонмен жабдықталған. Ол иесімен байланысу үшін керек. Қолданушының айтқанын түсінеді, тыңдайды және түріне қарап көңіл күйін анықтайды. Ол үшін жасанды сана қолданылады. Қолтөмірді оңтүстік Корейдің Circulus стартапы жасаған. Оңтүстік Корейде көп адам жалғыз тұрады, олардың тіпті балалары жоқ. Әйтпесе бір баладан. Жалғыздыққа ұшыраған адам көп. Біз соларға серік болатын қолтемір жасадық. Корей отбасылық құндылықты жоғары қойған ел болғанын білеміз. Енді халықтың әл-ауқаты артқан сайын қоғамның басы бірікпей келеді. Роботты жасаудағы тағы бір мақсат балаларды оқытып, ата-аналардың қолдары бос болмаған кезде көңілдерін көтеру. Қолтемір балалармен қосылып билейді. Білетін шығарсыз, Азиядағы отбасылар үшін ағылшын тілін білу өте маңызды. Біздің робот тілді де үйрететін қасиетке ие. Google Home мен Amazon Alexa ақылды колонкалары сияқты Pivo-да дыбыстық командаларға әрекет етеді. Қолданушылар музыканы өшерші деген ниетін айта алады. Ескертуді түртіп ал деп бұйырып, ауа райы қалай деп сұрауы мүмкін. Бәріне жауап табылады. Айтқаны орындалады. Ақырын болса да Pivo үйдің ішімен жүре алады. Ал мынау үй жануарларына арналған қолтемір, оны Varan Pet Fitness деп атаған. Жасанды санасы мен түрлі датчиктерінің арқасында екі доңғалақты қолтемір жиһаздарға соқтығыспай тез жүреді. Сүрініп құласа да қауіпті емес. Робот мысықтың да иттің де тілін табады. Батарея қуаты 4 сағатқа жетеді. Оның негізгі міндеті үйдің иесінің жоқтығын сездірмей, жануарды ойнату. Қолданушы мобильді қосымшаны қолданып, жануардың белсенділігін көре алады, ойынды жоспарлайды. Қолтемірді қолмен басқара алады. Біздің робот жануарды тамақтандыра алады. Ол аз мөлшерде болса да тамақты өзімен алып жүреді. Осылайша байланыс орнатылады. Варам қолтемір қазірдің өзінде ақыш, оңтүстік Корея мен Жапонияда сатылымда тұр. Әзірге осы, бұл хабар 24 арнасынан берілген хай-тек бағдарламасы. Егер айтарыңыз болса, бізге хабарласуыңызды өтінеміз. Электронды пошта экранның төменгі жағында. Келесі көріскенше.